дене шынықтыру сабағы 3-90, нөмір 53 сабақ, 10 сынып. Сабақтың тақырыбы тактикалық дағдыларды қолдану. Оқу мақсаты – арнайы спорттық техникаларды орындау кезіндегі дағдылар мен реттілікті салыстыру және талдау. Сабақтың мақсаты – дене белсенділігін дамыту және бағалау үшін тәуекелді басқару және жүзеге асыру. Сабағымызды бастамас бұрын, алдарыңызда көрсетілген сабақтың қауіпсіздік ережесі мұқият оқып танысып шығамыз. Сабағымызды бастамас бұрын, жалпы дамыту жаттығуларын орындаймыз. Бірінші жаттығу, бастапқа қалып қолымыз белімізде, мойынды оңға, солға, артқа, алдыға созамыз, жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Екінші жаттығу, сол қолымызды оң иығымыздың үстіне, оң қолымызды сол иығымыздың үстіне қойып, қолымызды алма кезек айналдырамыз, жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Үшінші жаттығу, қолымызды айқастырып, аяғымыздың ұшына тигіземіз, жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Үшінші жаттығу, қолымызды айқастыра отырып, оң және сол аяққа отыру жаттығуларын орындаймыз, жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. 5-ші жаттығу, қос аяқпен алдыға артқа, оңға солға секіреміз, жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, жаттығу аяқталды. Келесі видеода көрсетілген допты төменнен қабылдау тәсілдерін бірнеше мәрте қайталап орындаймыз. Допты төменнен қабылдау тактикасы. Сабағымыздың соңында кері байланыс жасап, сабақтан алған әсеріңмен бөлісіп, өзіңнің қай білімнің шыңында тұрғаныңды баянда. Сау болыңыздар!